Папа, мама, танысып қойыңыздар, Раушан, үйленсек па дейміз. Әрине, сіздің ұштаптарыңыздан кейін. Раушан, мұғалім. Мұғалім? Айлығың қанша? Не, мұғалім келген кезде тұрып амандасты үйретпеген бе? Отыра беріңіздер. Апай, бірдіме сұрауға болам ма? Айта беріңіз. Айтқанда мен не деймін онда? Рұқсатымды бердім, бақытты болыңдар. Рахмет, отырыңыз бес. Апай, сыртқа шығып келуге болады ма? Жоқ, отырыңыз. Қазір танысу басталады. Так, кім бар, кім жоғын тексеріп алайық. Папа? Бар. Күйеуім? Бар. Енем? Ол кісі ауырып қалды, келе алмай қалды. Не, менімен ойнайын дедіңіз бе? Барыңыз, бұрышқа тұрыңыз. Ене, сіз тақтаға шығыңыз. Келмен қалай танысу керек екен, айтып беріңіз. Әй, қарағым, сен кіммен сөйлесіп тұрғанды біліп тұрсың ба? Бұл үйде профессор бар. Сөйлер алдында қолыңызды көтеріңіз. Бірден үй ережелерімен таныстырып кетейін. Үйде шуламаймыз, жүгірмейміз, тамақтан кейін орындықтарынды көтеріп кетеміз. Содан кейін әр дүйсенбі күні таң атпай ән нұранды айтамыз. Мама, сіз тазалық секторы боласыз. Әке, сіз мәдениет секторы. Тайлақ, сен спорт секторы боласың. Әй қыз, сен не айтып отқанды білесің ба? Біздің үйде демократия. Мен не айтам, сол болады. Әй, солай ма? Е? Апай, екінші қайталанбайды, отыра берейінші. Отырыңыз. Бірақ тыныш отырыңыз. Осы қызды ала салайықшы. Тұра тұрай. Киім алғалы жатырсың ба? Семей қасы ауыстыра салатын. Неге тыныш отырмайсыздар? Қас қайтадан бұрышқа тұрғызып қоям. Әй, жарайды, көндік. Сен одан да маған мынанатшы. Менің тайлағым саған несімен ұнады? Ол өте ақылды, сыпайы, тәртіпті. Және ең бастысы сабаққа кешікпейді. Апай, мен айтайыншы. Тұра тұршы! Сен қыз бар ғой, директорыңды білмейді екенсің. Біздің үйге келін болып келгеннен кейін ештеңені білмеймін. Ертеңсің, ерте тұрасың, кеш жатасың, тамақты істейсің, сиырды сауасың, нанды жабасың, баланы қос-қостан табасың, қалай туасың, онда менің шаруам жоқ. Түсіндің ба? Мен тек жарты ставкаға ғана кірем. Біздің үйде жарты ставка алып келін деген болмайды. Есіңнен шығар оны. Айтпақшы бар ғой, мен сені алам ба, алмайын ба, бірінші сұрағымды қойып тексеріп алу керекпін. Сонымен бірінші сұрақ. Қарнашқанда не жейміз? Бор. Жетісіпсің. Екінші сұрақ. Мынау не? Не? Осында білмейді дейсіздер ме? Еңбек сабағында қолданылатын пластилин. Ой-ой, байқсай. Мынау не? Қоңырау. Не істеп отырсың? Қоңырау соғылды ғой. Маған емес, саған. Бар ана журналындар указыңды ал қарағым. Ана сабағыңды басқа біреудің үйіне барып өткіз. Не? Бар, бар. Қоңырау. Бар, бар, бар. Сау болыңыздар. Сау бол. Жүрген жеріңге гүл бітсін. Шынымен де мектепте бұрышқа тұрғаным есіме түсіп кетті. Кәп шаузымдай. Мәркет бұрышқа тұр.